Обналичка деген нәрсе бітпеді. Басқаша обналичка пайда болды. Енді Қызылорда қаласына бір әйел кісі, осының кесірінен ішіндегі баласынан айырылып қалып отыр. Жаңағыда шетінеп кетті баласы. Осыны айтпасақ болмай тұр енді. Бұндайдың түрі өте көп екен. Соның ішінде бұл әйелді жаңағыдай мошенниктер атынан ип ашып жіберген. Бұл кісі ип ашуға налогға барса уже сізде ип бар дейді, 80 миллион оборот болып жатыр дейді. Сосын бұл жоқ, менде ондай ип жоқ деп жаңағыдай айтады ғой енді. Сөйтсе бұның шотынан біреу ип ашқан. Ол бақытты отбасыға документ тапсырған, сол жерге документ тапсырған кезде оқуға. Сол кезде ЭЦП-сын берген, данныйларын берген, сол ЭЦП-ны олар басқа біреуге береді. Осылай цепочкамен баратта бұның атынан ип ашып чек ұрыла береді. Күнде чек ұрыла береді. Бұлар 80 миллион деп келген кезде компьютерден қараса уже 94 миллионға дейін көтеріп кеткен. Күнде көбейіп жатыр. Енді ол кісі ровдыға барады, анда барады, анда барады. Түбі жоқ. Шешілмейді. Налогы жауып тастаған, ипін бәрін жауып тастаған. Ровдыға барса біз қарастырып жатырмыз дейді. Ақыр аяғы жоқ. Енді бұл кісінің өзінің жаңа WhatsApp-қа жазған сообщениесінің кішкене басын оқып та салайын. Саламатсыз ба? Мен налогқа барғанмын ғой, Қызылорда қаласында тұрамын да. Сөйтіп мен екі қабат болғанда өзім жұмыс істеп жатқаннан кейін ип ашайын деп налогқа барамын. Налогқа барсам, сізде ип бар ғой дейді маған. Жоқ, менде ип жоқ десем, автомол деген ип бар сізде дейді. Немен айналысып жатсыз дейді. Екі ай бойы ашылған дейді. Екі айдың ішінде мен көрген кезде 89 миллион ұрылған чек. Сөйтіп үйге келіп күйеуіме айтып, компьютерді ашып қарасақ 89 миллион жаймен жаймен көбейіп жатыр. Минут секунд сайын 700 теңге 500 теңге деп ұрылып ше. Сосын мен налогқа барып қайта арыз жаздым. Бұл мен емес ашқан, осы істі ашқан адамды ұстауларыңызды сұраймын деп жаздым налогқа. Сосын департаментке барып жаздым, налогқа барып жаздым, ГУВД-ға жаздым, прокуратураға жаздым. Ешқайсысы жауапсыз. Мен больницаға түсіп қалдым да, ауырып жаңағы балам жүрек тоқтап қалды, осыны уайымдаймын деп. Бес айлық бала кетті, сонымен больницаға жатайын деп мен УЗИ-де уже отырғанда жүрек УЗИ-де отырған кезде бір жігіт звондайды. Мен сіздің ипін кім ашқанын білемін, келеді, оларға мен сізге ақша беремін, осы нәрсе осымен жабылып кетсін, налогы бәрі жабылып кетсін, мен өзім бәрінің шотымдарын жабамын дейді да. Өзі келіп бала келіп ұсталады. Бұлар видеоның бәрін түсіріп, бәрін данныйын, бәрін ровдыға берсе де, ана баланы ұсталмайды. Ақыры аяғы шешілмейді. Жан жақтан бәрін аузын жауып тастаған. Енді бұл нәрсе ары қарай білмеймін. Бұл қай жерге барып айтатынын білмеймін. Бірақ бұл шешіліп жатқан жоқ. Так что атыңызда ИП бола ма, жоқ па, бар ма, ЕГОВ-қа кіріп, сайтқа кіріп, тексеріп, салық кезетке кіріп, ИП-ның атына шот ашылып кеткен ба, бәрін тексеріп, қарап-қарап жүріңіздер. Бұл да бір біліп жүретін жағдай екен. Сол. So.